Оңтүстік Қазақстан облысының орталығында энергетиктер форумы өтті. Шара барысында мамандар күн санап өсіп келе жатқан Шымкент жұртшылығын сапалы коммуналдық қызметпен қамту қамын қарастырды. Солтүстік Қазақстан облысында алғыс айту күні Қазақстан халқы тағдырының бейнесаты дөңгелек үстел өтті. Шараға этномәдени орталық өкілдері мен мектеп оқушылары қатысты. Қарағанды мемлекеттік университеті оқытушысының көркем шығармасы ағылшын тіліне аударылып, Сан-Францисконың Tupelo Quarterly әдеби журналына жарияланды. Жас жазушы шетелдік оқырман осы арқылы қазақ әдебиетін жаңа қырынан тани бастайтынына сенімді. Ақтөбеде аударыспақ ұлттық спорты бойынша жарыс өтті. Ат үстіндегі айқасқа қала мен аудандардан келген 50-ге жуық жасөспірім қатысты. Оңтүстік Қазақстан облысының орталығында энергетиктер форумы өтті. Шара барысында мамандар күн санап өсіп келе жатқан Шымкент жұртшылығын сапалы коммуналдық қызметпен қамту қамын қарастырды. Жылудың жайы Шымкентте алғаш рет форум деңгейінде көтеріліп отыр. Жиналған сарапшылар әдегеннен жылу жүйелерінің қазіргі ахуалын сынға алды. Вообще в стране у нас порядка 12. Жылу жүйелерінің 60% жөндеуді қажет етеді. Сарапшылар модернизацияға 1 триллион теңге керек деп отыр. Ал жылу көздеріне одан да көп қаражат қажет. Қазақстанға қазір қатты отыннан бас тартып, баламалы қуат көздерінен энергия өндіру қаншалықты тиімді. Бұл ретте сарапшылар пікірі екіге айырылады. Пока еще таких прорывных технологий. Бұл қадам жағдайды тіпті ушықтырып жіберуі мүмкін. Баламалы көздерден энергия өндіру тиімді, бірақ бізде арзан көмір бар екенінде ұмытпауымыз керек. Шымкентті сумен қамтып отырған кәсіпорын бүгінде энергия үнемдеуде өзге коммуналшыларға үлгі. Арнайы сорғыларды орнату арқылы қазір мекеме суды өндіруге жұмсалатын қуатты әжептеуір үнемдейді. Модернизацияның шарапатын абоненттер де сезінетін уақыт жетті. Бұл мәселе қазір талқылану үстінде. Жақын арада тариф арзандауы мүмкін. Заңнамалық құжаттардың жоқтығы да қызметті жетілдіруде кері әсер ететін саладағылар да жасырмайды. Сенсеңіз де, сенбесеңіз де осы 3000 шақырым жылу жүйесі бар елімізде әлі күнге саланы реттейтін заң қабылданбаған. Алғашқы заң жобасы енді ғана талқыланып жатыр. Ол форум қатысушыларына ұсынылды. Келелі жиынның коммуналдық проблемалардан көз аша алмай отырған шымкенттіктердің түйткілдерін қаншалықты тарқататыны уақыт еншісінде. Солтүстік Қазақстан облысында алғыс айту күні Қазақстан халқы тағдырының бейнесаты дөңгелек үстел өтті. Шараға этномәдени орталық өкілдері мен мектеп оқушылары қатысты. 1 наурызда еліміз 2016 жылдан бастап алғыс айту күнін атап өтеді. Бұл күні тарихты ұғыстырған Қазақстанда тұрып жатқан түрлі этнос өкілдері қиын қыстау заманда өздерін жатсынбай бауырына басқан қазақ халқына деген шексіз алғыстарын білдіреді. Осыған орай Сәбит Мұқанов атындағы кітапхана қызметкерлері облыстың этномәдени бірлестіктері өкілдерін жинап, халықтардың жер аударуы туралы тарихи естеліктерге көз жүгіртті. Бұл күнді тойлану жаңа кездейсоқ таңдалған жоқ бұл күн, яғни 1995 жылы 1 наурыз күні Қазақстан халық ассамблеясы құрылған. Бүгінгі шараға осы Солтүстік Қазақстан облысы ассамблеясы этномәдени бірлестігі мүшелері қатысады, және де жастар орталығынан қатысады. Жалпы бұл шараны ұйымдастырудың мақсаты бұл қазақ халқына алғыс айту мүмкіндігі жалпы халықтардың. Петимат Афхадова Солтүстік Қазақстан облысы Вайнах Шешен Ингуш қоғамдық бірлестігінің мүшесі. Ол сол кезде өз ұлтының жер аудару уақытында басынан кешкен күйін көзіне жаспен еске алды. Бүгінгі ұлтының қазақ жерінде бейбіт күнде өмір сүріп жатқандарына алғысын білдіріп, мұның бәрі елбасының салиқалы саясатының арқасы дейді ол. Очередной раз уже третий год мы отмечаем этот добрый праздник. Кезекті 3-ші жыл қатарынан біз осы мейірімге толы мерекені атап өтіп жатырмыз. Бұл мереке біздің елімізде тұрып жатқан барлық ұлттардың татулықтарын бекітеді. Бәрімізге белгілі, елімізде 130-дан аса ұлт тұрып жатыр. Олардың әрбірінің өз мәдениеті, өз салт-дәстүрі бар. Біз бәріміз бейбітшілік пен шуаққа толы күнде өмір сүріп жатырмыз. Бұл бірлікті біз әрдайым сақтауымыз керек. Енді біз жас ұрпақты осыған тәрбиелеп, біздің жолымызды жалғастыруға дайындау керек. Елбасына мың алғыс. Дөңгелек үстел барысында қатысушылар мен қонақтардың назарына «Мың тағдыр, бір ел» атты кітаптар көрмесі ұйымдастырылып, елімізге қоныс аударған басқа ұлт өкілдері жайлы бейнефильмдер көрсетілді. Қарағанды мемлекеттік университеті оқытушысының көркем шығармасы ағылшын тіліне аударылып, Сан-Францисконың Tupelo Quarterly әдеби журналына жарияланды. Жас жазушы шетелдік оқырман осы арқылы қазақ әдебиетін жаңа қырынан тани бастайтынына сенімді.
Алмаз Мырзахмет Бақыт Бексейтовна атты әңгімесі еліміздегі әдеби сайттардың бірінде жарияланғанын айтады. Мейіргүл Қали есімді Америка Құрама Штаттарында тұратын қандасымыз аталмыш порталдан туындыны оқып, үлкен әсерде қалған. Кейін әлеуметтік желі арқылы автормен байланысқа шығып, шығарманы ағылшын тіліне тәржімалауға ниет білдірген. Жазушының келісімін алғаннан соң 6 ай уақытын туындыны толық аударып шығуға жұмсаған. Бұдан кейін әңгімені Американың көптеген басылымдарына ұсынады. Арада 3 ай өткеннен кейін Сан-Францисконың Тупела Куатерли әдеби журналының редакторы байланысқа шығып, әңгімені жариялайтындығын айтқан. Алтай бойы кездескен қиындықтардың барлығын айтып отырды, әлеуметтік желі арқылы сөйлесіп отырдық. Соның ішінде жаңағы әңгіменің ішіндегі қарғыстарды аудару қиынға түскен екен. Себебі Американың тілінде қарғыстар бұл жеке адамның басына тиісу ғана екен де, ал енді қазақтың қарғыстары адамға өлім тілеуге дейін барады екен. Алмаз Мырзахмет прозаға қала прозасын енгізем дейді. Яғни, оқиға желісі қалалық өмір салтына негізделген. Бақыт Бексейітовнаның америкалық оқырмандарға ұнауы осыдан болар деп топшылайды автор. Ал кейіпкерлердің аузымен айтылатын қазақ халқының қарғыстары шетелдіктерге өзінше бір жаңалық болады деген сенімде. Жазушының қаламдастары Алмаз Мырзахметтің жазғандары адамның терең психологиясына бойлататынын айтады. Сол себепті де оның әңгімесі ағылшын тіліне аударылып, әлем бойынша өз оқырмандарын тауып жатқандығын да заңды құбылысқа балайды. Енді Алмаздың әңгімелері жалпы өзіндік ерекшелігі бар. Мен Алмаздың жазу стилінен Төлен әдік ағаның бір сарындарын байқайтын сияқтымын. Бұл өзі негізгі мамандығы бойынша психолог болғандықтан жазып отырған дүниелер психологияға жақын. Алмаз Мырзахмет тек жазушы ғана емес. Евгений Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университеті қазақ әдебиеті кафедрасының аға оқытушысы. Сонымен қатар өзінің Мағжан баспаханасын ашып, әдебиетке қызмет жасап жүрген тұлғаның бірі. Бастапқы көзқарасым әрине оқырман ретінде қызықты болды ол кісінің әңгімелерін. Ең бастапқы ханшайымнан бастап оқи бастадым. Кейіннен екінші кітабы қала мозаикалары шыққан кезде сүйсініспен оқыдым. Осы жолы әрине ағамыздың аудармасы шыққанына өте қатты қуандық. Себебі тек қана қазақ елінде емес, сонымен қатар шетел елде оқып жатыр. 20-шы ғасырда алаштың маңдайына біткен небір заңғар жазушылар болса да, осы уақытқа дейін қазақ әдебиетінен Нобель сыйлығын алған ешкім жоқ екен. Сол себепті де әдебиетіміздің жаңа ғасырында қаламгерлеріміздің шет тілдеріне тәржімалануы өзекті мәселелердің бірі болып қала береді. Алмаз Мырзахмет бұл ағылшын тіліне аударылған соңғы шығарма емес дейді. Мұхтар Мағауинша айтсақ, дарын Тәңір Тағаладан келген несие. Алмаз Мырзахмет те осы қағиданы ұстанып, қазақ әдебиетіне талықсыз қызмет жасап, шығармалары әлем төрінде шығады деген сенімдеміз. Ақтөбеде аударыспақ ұлттық спорты бойынша жарыс өтті. Ат үстіндегі айқасқа қала мен аудандардан келген 50-ге жуық жасөспірім қатысты. Сайыс шарты бойынша салт аттылар бірін-бірі ер үстінен аударып алуы тиіс. Бұл ойынға қайрат күші мол, батыл да төзімді шапшаң адамдар қатыса алады. Солардың бірі 12 жастағы Тамерлан Асқаров. Ол Заречный аудандағы нөмір 46-шы қазақ орта мектебінің 7-ші сынып оқушысы. Ат құлағында ойнай білетін балғынның ұлттық спортқа деген қызығушылығы зор. Ел чемпионы болуды армандайды. Аптасына 4 рет келіп осында жаттығып жүр. Мен ат спортыма өте қатты ұнайды. Мен 2 жыл болып қалды айналысқаныма. Менің тренеріме көп-көп рахмет. Оның аты Тимурхан Иманғалиев. Ол өте жақсы атты дайындалады. Ол айтады, тіке отыр, құлама, тақымыңды көбейт деп. Жеңіс сенімдісің бе? Жеңісің. Дайындығы өте жақсы. Өңірімізде жыл сайын қызғуы, көкпар тарту, ат шабыс пен теңгелу бойынша жарыстар дәстүрлі түрде ұйымдастырылып келеді. Ал аударыспақ бойынша бұл алғашқы турнир. Сайысқа қатысушылар үш салмақты категория бойынша бөлінді. Себебі екі жақ арасында теңдік болуы керек. Ұлттық спорт түрлері облысымызда дамып келе жатқандығының белгісі, яғни облыстық чемпионат бірінші рет өткізіліп отыр. Бұл чемпионаттың мақсаты Қазақстан Республикасының чемпионатына іріктеу кезеңі болып табылады. Осы жарыс 4 салмақ дәрежесі бойынша болады. Осы жарыстан іріктеліп алынған ең мықты спортшылар осы ел біріншілігіне қатысатын болады. Оған қоса осы ересектерден бөлек жасөспірімдер арасында өткізіледі, жастар арасында өткізіліп тұрады.
атап өтуге болады. Осы мектебімізде жаңа облыстан шығып атқан Қазақстан Республикасының чемпиондары бар. Сағынбай Ержан деген сияқты, Айшырақ деген сияқты жанашыр. Сондай сынды спортшыларымыз бар. Бұл жарыстың іріктеу кезеңі. Жүлдегер атанған командаға республика көлемінде өтетін додаға жолдама берілді. Қатысушылар мен жеңімпаздарға облыстық спорт басқармасы атынан естелік сыйлықтар мен кубок табысталды. Ұлттық спорт түрлеріне балалардың ынтасы жоғары. Қазір өңірімізде мыңға жуық жасөспірім ат спортымен айналысады. Арасында чемпиондар да бар.